14 жасынан бастап бокспен айналысқан спортшы. Бұл жігіт Астана Арландарының сапында өнер көрсетіп жүргеніне бірнеше маусым болды. Бір жылдары Пари Юнайтед сапында өнер көрсетіп, біздің Руслан Мырсатаевпен қарсыласа танған болатын, одан кейін қайтадан Қазақстан клубтың сапына оралды. Және Филипп Хрговичтің бір сөзбен айтқанда, Арландардың жетістіктеріне қосқан үлесі өте-өте зор. Ал қазір оның қарсыласы Карлос Артега рингке шықты. Карлос Артеган өздеріңіз көріп отырсыздар, дене бітімі бой аласа, бірақ дене бітімі боксшыға ұқсамайды, денесі бос. Ал Филипп Хрговичтің бойы ұзын, бұл жігіттері келіскен. Тағы бір хорватиялық біздің легионеріміз. Осы бәсекенің алдында Филипп Хрегович Карлос Артегамен болатын кездесу туралы сұраған кезде, мен бұл бәсекеде жеңіске жетем деп ойлаймын, өйткені менің қарсыласым өте жас боксшы, тәжірибесі менікіне қарағанда аз. Салмақ өлшеу бәсекесінде мен оның көзінен қорқыныш көрдім дегенді айтқан екен. Бірақ та сөздің қорытындай келе, барлығын ринг көрсетеді деп қарапайым ғана қайырған екен. Көрейік, Филипп Хрговичтің еншісінде бір емес бірнеше нокаут бар. Бұл жігіттің оң қолы да сол қолынан да ауыр екендігін жақсы білеміз. Сондықтан бұл соңғы бәсекеде барлығына дайын болуымыз керек. Міне қараңыздар, бой айырмашылықтары қанша. Ал бұл атақты Мик Баси. Мик Баси бұл ағылшындық төреші, естеріңізде болса Лондон олимпиадасында төрелік еткен болатын, үлкен-үлкен жарыстарда жиі төрелік ететін осындай тәжірибелі қазы бұл матч, бұл жекпе-жекке төрелік ететін болады. Сонымен Карлос Артега мен Филипп Хрегович арасындағы бәсеке басталды. Ұзын бойлы боксшылардың басымдығы ол ұзын қолдарында. Бойың ұзын болса қолыңды ұзын, демек қарсылас саған жақындай алмайды деген сөз. Бірақ қарсылас қазір Артега, біздің Руслан Мырсатаевты еске түсіреді, өйткені Мырсатаевтың да бой аласа, Мырсатаевтың да дене бітімі осыған ұқсас. Бірақ Руслан талай бой ұзындарды өзінің балға қолдарымен сұлатып түсіргендігін жақсы білеміз. Қарсыласты менсінбеушілік деген ешқандай жағдайда, қандай спорт болмасын, болмау керек. Филипп Хрегович әрине мұны бізден жақсы түсінеді. Сондықтан қарсыласты менсінбеушілік оның бойынан байқалмайтын шығар. Бірақ көріп отырсыздар, Артеганың жалпы дене тұрғыда кішірек, кеудесінің кеңдігі де кіші екендігін көріп отырсыздар. Хорватиялық алып бұл жерде барлық басымдыққа ие. Тек қана бәсекеде емес, дене бітім жағынан айтып отырмын. Және тәжірибесі де Хрговичтің өте жоғары. Хрегович олимпиада ойындарына қатысушы, және бірнеше әлем чемпионаттарына қатысқан, Еуропа чемпионаттарының жиі қатысушы. Бір сөзбен айтқанда оның тәжірибелік қоржыны қарсыласқа қарағанда әлдеқайда ауыр. Асықпайды, жалпы ауыр салмақты боксшылардың асығыстық көрсеткен сәтін көрген емеспін. Денелер, ауыр денені алып, денені қозғалтудың өзі үшін біраз күш керек екендігі айтпаса да түсінікті. Әрге Хрегович асықпай жүріп, қазір баппен жүріп, арсыластың мәнерін бақылап алуға тырысады. Және қараңыздар, арасында осылайша ұзын қолдармен оң-солды соққыларында жасақ болады. Қазір құлақ шекені оң қолмен нысанаға алған болатын. Егер бұл жерде бұл соққы төбеден баса орындаған соққы өткен кезде, онда Артегаға оңай соқпайтындығы анық еді. Бірінші раунд аяқталуына 30 секундтан аса уақыт бар. Бұл
ауыр салмақтағы боксшылар бәсекесі. Предположу, что досрочно закончит Филипп этот поединок. Очень плотные, тяжелые удары отправляет он в Карлоса Ортегу. И, возможно, не хватит физических сил аргентинскому боксеру дотерпеть все эти 5 раундов. Немножко лишний вес у него заметен. Не так быстро он, немножко висковато двигается он по рингу. Ну и был интересный момент, когда взвешивание проходило между этими спортсменами. Сразу после этой церемонии Хргович сказал, что увидел он страх в глазах соперника. Ну и предположил он, что сможет он одержать победу. Ну такая вот уверенность, именно уверенность, а не самоуверенность, есть у Филиппа. Он хороший боксер. Не один раз он доказывал, что он на самом деле лучший. Лучший в составе Астана Орлан в своем весе. Лучший в своей национальной команде. Ну и посмотрим, второй раунд начинается. Я думаю, продолжит Филипп мощными ударами заставлять раскрываться Ортегу. Попадая даже по защите, он сотрясает аргентинского боксера. Но я думаю, уже даже немножко побаивается этих выстрелов Карлос. Но Хргович знает, что делает. Не один бой он так выигрывал. Был у него поединок с Хаджи Муртазалиевым, который выступал за азербайджанский клуб в прошлом сезоне. И тогда Хргович буквально разобрал по косточкам Муртазалиева. Но тем не менее судьи отдали победу азербайджанцу, и Астана Орлан тогда уступила. Но я думаю, здесь такого никто не допустит. Хргович закончит начатое, закончит так, как запланировал. Хрговичтің ауыр соққылары міне қарсыласқа өте бастады. Ал мына кейбір сәттерде сонда ауыр соққылардан кейін Артега міне болды деген осы бауырдан тиген соққа қарсыласты дізеге отырғызды. Ары қарай кездесуді жалғастырамын дейді. Бұл қазір әуесқой бокс болған кезде онда кездесу тоқталатын еді. Жерде кәсіпқой бокс болғандықтан төрешілер кездесуді жалғастырды. Болды. Тағы бір рет бауырдан соққалды. Енді тұруы екі талай. Тұрған күннің өзінде меніңше төрешілер бұл жерде араласады. Өйткені Артеганың денсаулығына зиян тиіп кетуі әбден мүмкін ары қарай. Осылайша біз күткен нокаут орын алды. Бауырдан жасалған екі соққы және бұл Филипп Хрговичтің еншісіндегі кезекті нокаут ретінде тіркелді. Сонымен қадірмен жанкүйерлер, құттықтаймыз. 5-0 есебімен арландардың кезекті жеңісі. Бұл қатарынан үшінші жеңіс. 5-0 есебімен бастама жаман емес. 6-шы кездесуде жеңіс тіркеліп отыр. Енді Б тобында 18 ұпай арландар еншісінде бар, және арландар өз тобында жеке дара көш бастауда. Ал біздің қарсыластарымыздың еншісінде бір ұпай және ең соңғы орын болған, және сол соңғы орында олар қала береді. Бір сөзбен айтқанда, бұл аутсайдер мен фавориттің арасындағы жекпе-жек болды, және шындығында да іс жүзінде солай екендігі байқалды. Хрулович, керек десеңіздер, сол қолымен жай ғана бауырдан түрте салған. Бірақ бауыр деген ол оңай нәрсе емес. Міне қараңыз, ал екінші соққа сол қолмен ұрғанына қарамастан бұл жерде жойқынырақ шықты. Сондықтан жас боксшының денсаулығына зиян келеді деген мақсатпен төреші кездесу тоқтатқан болатын. Міне Филипп Хргович техникалық нокаутпен екінші раундта осындай жарқын жеңіске қол жеткізді.
Ну вот очередная домашняя победа Астаны. 5-0. Сухой счет. Молодцы наши боксеры. Поздравляем тренерский штаб. Поздравляем лично Серика Сапиева. Поздравляем всех ребят, которые боксировали сегодня.